Ал Бекир ұшағының апатыда талай заңсыздықтың бетін ашатын сияқты. Осы апаттан соң Әулиеата әуежайының маңындағы 9 гектар болатын жылыжай 9 жыл бойы мүлік ретінде тіркелмей жұмыс істеп келгені жалпақ елге белгілі болды. Кәсіпкер Ғани Инамжанов ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорынан жылыжайды лизингке алып, бірнеше заңсыздықтың бетін аштым дейді. Қазір біз тұрған жылыжайды Ғани Инамжанов 2016 жылы ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорынан лизингке алған. Айтуынша, Әулиеата әуежайынан қарыс қадам жерде орналасқан нысанның жұмысы тұралап тұр. Өздеріңіз көріп тұрғандай мұнда қураған шөптен өзге түк жоқ. Алғашында жылдық қуаты 500 тонна болады деп жоспарланған жылыжай қазір тіпті қарызын өтейтін қаражатта шығара алмайды екен. Кәсіпкер жылжайды лизингке аласала қорға жаңа технологиямен жабдықталған жылжай соғы түсініпті. Өйткені алынған өнім шығынын жаппайтын болып шыққан. Ал олар азаматтық авиация комитетінен рұқсат алуға жібереді. Комитет рұқсат бермеген, ақыры сотқа жүгінуге тура келді дейді. Сот мүлік тіркелмеген және рұқсатсыз салынған деген шешім шығарған. Алайда апелляциялық сот ол шешімді бұзыпты. Міне балықтың беті сонда ашылды дейді кәсіпкер. Айтуынша аудан әкімі бекітіп берген жер мен кәсіпкерлік нысан тұрғызылған жердің сызба нұсқалары сәйкес келмейді. Тіпті жерге жылжай салу үшін сатып алған компания құрылыс жұмыстарын бастамай тұрып, қор өткізген екен. Ал қор әлі іс жүзінде жоқ нысанды лизингке беріп үлгеріпті. Елжан Азия фондқа сатады жоқ нәрсені. Жоқ нәрсені кейін бізде лизингке аламыз. Ал ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорының өкілдері сот процесі жүріп жатқандықтан толымды ақпар бере алмайтындықтарын айтады. Бірақ кәсіпкерлік нысанды соғуға рұқсат болған дейді. Если бы не было разрешительных документов, егер рұқсат қағаздар болмағанда, әуежайда құрылыс жүргізуге рұқсат бермес еді. Яғни біз жылыжай соқпас едік. Құрылыс кезінде барлық құжаттар болды. Қазір олар сотқа ұсынылған. Жылжайдың мәселесіне байланысты 7 сот процесі жүргізіліп жатыр екен. Ғани Инамжанов кәсіпкерлік нысанның ұшу жолағынан шеткері тұрған бөлігіне заманауи технологияларды пайдалану арқылы жаңа жылжай салуға рұқсат берілсе дейді. Нұрболат Жанабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы.